Құдайберген Жұбанов атындағы өңірлік мемлекеттік университеттің оқытушылары жолдаудың жетінші басымдығын тереңірек талқылады. Ол адами капиталдың сапасы. Адами капитал жаңғыру негізі. Барлық жастағы азаматтарды қамтитын білім беру ісінде өзіміздің озық жүйемізді құруды жеделдету қажет, деді президент. Ұстаздарды оқу бағдарламасын жаңаша мазмұнда оқытудан өткен мұғалімдердің жалақысы 30-50%-ға дейін көтерілетіні қуантты. Қоғамның негізінен дамуы, бұл біріншіден адами факторларға тәуелді, әсіресе адами капитал. Бұған дейін жолдауда да бұл мәселелер көтерілген. Қазір еліміз осы уақытта жұмыс жасарып жатыр. Ол үшін бірінші орта болу керек, қолайлы жағдай болу керек, уақытталған осай өндірістер, кәсіпкерліктің үлгілері даму керек, және білімді ұрпақты тәрбиелеу керек. Осы уақытта бүкіл қоғам мүшелеріне, әсіресе ғалымдарға, оқытушыларға үлкен міндеттері бар деп есептеймін. Бүгінгі таңда өте өзекті мәселе болып табылады. Сондықтан да осы мына адами капитал арқылы біздің еліміздің де зияткерлік әлеуеті өсе түседі. Жас ұрпақ мына еліміздің дамуына өзінің үлесін қосады деп есептелінеді. Әлеуметтің әлеуеті де жолдаудан тыс қалмады. Биылдан бастап халықтың аз қамтылған тобына атаулы әлеуметтік көмек көрсетудің жаңа тәртібі енгізілді. Оның шегі ең төменгі күнкөріс деңгейінің 40%-нан 50%-на дейін көтерілді. Жолдаудан ұққанымыз, енді қаржылай көмек азаматтар жұмыспен қамту шараларына қатысқан жағдайда ғана қол жетімді болады. Ал еңбекке қабілетсіз азаматтарға мемлекеттік қолдау көрсету шаралары күшейтіледі. Соңғы 2 жылда әлеуметтік төлемдер 3 есеге өсті. Бұл үрдіс одан әрі жалғаса береді. Биыл базалық зейнетақы орта есеппен еңбек өтілі ескеріле отырып, 1,8 есеге ұлғаяды, деді президент. Зейнетақыны өсіру негізгі базасын 8%-ға арттыру дегенде бұл халыққа жағымды сөздер ғой. Халыққа ұнайтын, себебі зейнетақыны арттырудың бүкіл халықтың өзі көбі зейнеткерлер күтіп отырады. Міне елбасының осындай жақсы жаңалықтары бізге қонымды болды. Ең басты несі елдің экономикасын алғада көтеру, соның арқасында халықтың әлеумет тұрмыс жағдайын көтеру. Ол үшін не керек? Елдің халықтың бірлігі ынтымағы керек, деді. Біз соны қоштаймыз, қолдаймыз әр уақытта да. Венера Серғазина, Бақытжан Едігеев, Аманжол Айтмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.